Шымкентте кезекті жол апаты түнгі сағат 12-лер шамасында болды. Айна базарының жанында екі автокөлік Opel Vectra мен Nexia соғысып қалған. Жол апаты дәл көшелердің қиылысында бағдаршамның түбінде болды. Бұл жерде Opel көлігі келіп, Nexia көлігінің сол жағынан соққан. Қатты соққының кесірінен Nexia-ның жүргізушісі жарақат алып, оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері жәбірленушіні ауруханаға алып кетті. Бұған қоса Opel көлігінің алдында отырған жолаушы да жарақат алды. Ол басын алдыңғы әйнекке соғып алған. Жол апатының кесірінен екі көлікке де едәуір материалды шығын келді. Opel-дің тұмсығы қираса, Nexia-ның сол жағындағы екі есігі бүлінген. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтау үстінде. Жаңа оқу жылы қарсаңында Шымкенттің полицейлері рейд өткізді. Тәртіп сақшылары түнгі сағат 11-ден кейін заңды өкілінсіз немесе ата-анасының ертеуінсіз жүрген жеткіншектерді анықтауда. Инспекторлар тексеруге шыққан кезде алысқа ұзамай-ақ жолдың шетінде отырған бір топ жасты көреді. Сұрау салу барысында олардың ешқайсының құжаты жоқ болып шыққан. Жеке бастарын анықтау үшін полиция қызметкерлері бұл жасөспірімдерді трек бекетіне алып кетті. Егер бұл жеткіншектер құқық қорғаушылар назарына алғаш рет ілігіп отырса, ескерту берілуі де мүмкін. Ал негізінен кәмелетке толмаған жастардың түн ішінде ата-анасының ертеуінсіз жүруіне болмайды. Оңтүстік Қазақстан облысында құтқарушылардың кезекті арнайы тактикалық жаттығуы өтті. Бұл жолы апатты медицина орталығының қызметкерлері Ордабасы ауданында орналасқан Төрткіл тас жол медикалық құтқару бекетінде жаттығу жасады. Қызметкерлердің іс-қимылына апатты медицина орталығының Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша филиалының басшылары жетекшілік етті. Жаттығу бойынша Шымкент-Самара республикалық тас жолының 96 шақырымында екі жеңіл көлік соқтығысып қалған, соның салдарынан үш адам зардап шекті. Куәгерлерден хабар алған құтқарушылар тез арада жол-патрульдік полициясы жедел жәрдемге және өртке қарсы қызметке хабар беріп, өздері де жол апаты болған жерге аттанады. Себебі әр секунд маңызды болатын. Медициналық құтқару бекетінің арнайы көлігі тездетіп соғылған машиналарға жетіп, жарақат алғандарға медициналық көмек көрсете бастады. Осылайша бұл оқу жаттығу сценарий бойынша өрбіді.